Санаулы күндерден соң әкімдер ел алдында есебін бергелі тұл. Не тірлік атқарылды, нендей жұмыс кеше өлдеп тұр. Оның себебі неде деген сауалдарға жауап беріледі бірінші кезекте. Әкімдердің халықпен кездесу облыстық мәслихаттың бекіткен кестесіне сәйкес жүрет, және ол орын алған ахуалға байланысты өзгеріп отыруы мүмкін. Президент жарлығы шықты. Жергілікті атқарушы биліктің халық алдындағы есебі туралы. Ал облыстық мәслихат депутаттары күні кеше сол барлық деңгейдегі әкімдердің халықпен кездесу кестесін бекітті. Және жұртшылықтың талабы оның орындалуы да сессияда қаралмақ екен. Билік органдары мен бұқара халықтың арасындағы байланысты барынша ашық қылу және тиімді қылу, ол есеп беру есеп үшін емес, жұмысты нәтижелі болу үшін. Әкімдердің кездесуінде айтылған ұсыныс пікірлерінің орындалу мәселесі сессияда қаралатын болады. 90-на бір рет. Болмаса жарты жылда бір рет арнайы қаралады. Міне сіздің мына кездесуіңізде мынандай мәселелер көтерілген, сол мәселе қалай болып жатыр. Және бұл кесте бойынша әкім кездескеннен кейін екі апта көлемінде жобамен солай көрсетіп тұр, мүмкін нақтылайтын шығар, қаржылық қамтамасыз ету қажет болатын болса тез арада сессия шақырылады. Әрине, кездесу для галочки өтпеуі тиіс. Сол үшін де жауапкершілік күшейіп отыр. Және қажет деген жағдайда облыстық мәслихаттың кезектен тыс сессиялары шұғыл шақырылмақ. Халықтың үміті мен биліктің мүмкіндігінің түйісе бермейтінінде жоққа шығара алмаймыз. Әр шешімде халықты үндіру керек. Бізде мысалға жазады ғой, неге орталықта көшелерде жөндей бересіздер, жөндей бересіздер, депутаттар неге соған қол көтере бересіздер, неге шет? Мысалға, реальный тұр, шындық мысалға. Ну, ананды жөндеу керек. Нанда жөнінде көрі. Сондықтан енді осы, мен ойлаймын, осы кездесу барысында онда айтылған. Әкім өзіне бөлінген уақыттың кездесу төрттен бірін ғана әкімге сөз бөледі деген. Мысалы, бір сағат болатын болса, 15 минут. Қалғаны сұрақ жауап болу керек. Және сол тұрғыда оппоненттік тұрғыдан сөйлейтін адамдарды болғанын, қазір методикалық тұрғыдан сөз қылып жатыр. Болып жатқан жұмысты өзіңіз айтып тұрсыз. Болмай жатқан мәселе міндетті түрде оппоненттік пікір болу керек деген методиканы ұсынып жатыр. Мына нәрсені айта кету керек, президент жарлығына сәйкес енді кездесулер әкімдердің уақытымен қолының қалт еткеніне емес, халықтың талап еткен кезінде жүзеге асуы тиіс. Барлық деңгейдегі әкімдер халықтың талап етуі бойынша және қажет болған кезде күнтізбеден тыс халықпен кездесу өткізсін делінген құжатта. Айнұр Тұңғышбаева, Алмат Меңдібаев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.